біздің қонағымыз Қанатов Нұрталап, жас мұғалім. Сізге қояр алғашқы сұрағым, жалпы осы мұғалім мамандығын таңдамасаңыз, кім болар едіңіз? Оқушы кезіңізде кім болуды армандадыңыз? Жалпы біз бастауышта бір есімде қалғаным, бастауыш мектепте шығарма жазамыз ғой. Сол кезде бір жазыппын, мен мұғалім боламын. Мұғалім боламын деген шығармын. А бірақ кейін келе, басқа бір мамандықтарды қаладым, бір басқа бір салаларды қаладым, бірақ оған арман мақсатым сол бастауысы мұғалімдіктің оқуын оқып, қазір сол болды. Басқа мамандық болғанда бір ішкі істер бөліміне барғым келген. Рахмет. Жалпы сіз үшін ұстаз деген кім? Енді ұстаз деген оның несі көп та, оның анықтамасы, яғни дефинишн көп. Жалпылама оның бір жақты, болмаса бір жүзділік көзбен қарауға немесе сипаттауға келмейді. Ол өте ұстаздық деген енді жалпы баланың жанын түсіне білетін, ата-анамен де, жалпы оқушымен де жақсы тіл табыса алатын, бойынан адамгершілік, ілтипат табылатын, балаға бір сүйіспеншілікпен қарайтын, ішкі жан дүниесімен оның ортасын түсіне білетін адамдар ұстаз бола алады деп ойлаймын. Бірақ ең бастысы енді ол әр пәннің мұғалімінің өзіндік бір теориясы болу керек. Ал теориямен қатар жаңағы мен айтқан қасиеттер болу керек деп ойлаймын. Сол кезде енді нағыз мұғалім бола алатын шығар. Ұстаз болғаныңызға қанша жыл болды? Осы ұстаздық жолында кездесетін қыр сырларымен бөліссеңіз. Ұстаздық еткеніме так 8-9 жыл, биыл 9 жыл болып жатыр екен. Жалпы оның қыр сырлары өте көп. Енді мектепке кірсеңіз, жалпы мен жасаған мектептіңде бірден сынып жетекшілік қызметті берді. Бір сыныпты бітірдім мен. Ол сыныппен кәдімгідей біте қайнасуыңыз керек. Сол кезде бүткіл сыныптағы әр баланың ерекшеліктерін, мінездерін, қылықтарын, олардың балалықпен жасаған бір еркеліктерін барлығын сіз көресіз. Мысалы, қарапайым мысал, сабаққа кешігіп келеді бала. Сіз оны түгендеуіңіз керек. Ата-анамен шығасыз. Болмаса бала ешқандай дайындықсыз келеді. Оған басқа пән мұғалімдері осындай оқушыларыңыз дайындықсыз сабаққа қарамай жүреді. Ол да сізге бір баламен тікелей жұмыс жасағанда не болады енді? Жұмыс болады. Ал кейде бір іс-шаралар болады мектепішілік. Болмаса сыныптағы бір балалардың көңіл күйіне байланысты, болмаса бір туған күніне, қуанышты күніне байланысты енді бір әртүрлі ситуациялық жағдайлар болады. Соның өзі бір сынып жетекші болып, болмаса сол балалардың екінші бір ата-анасы болып сезінген мұғалім ұстаз сол әрбір сәтті қызықты деп бағалар еді. Мен өз басым солай елестетемін, бағалаймын да. Солай болды мен үшін. Қазіргі дейін сол оқушыларым енді хабарласып, көрген жерде ыстық құшақпен қарсы алады бір бірімізді. Енді ол менің олармен жақсы қарым қатынас ұстағаным шығар. Енді мақтанып әкейін ата-аналарымда шүкіршілік, алғыстарын білдіріп, көріп қалса сәлемін жазып, жағдайын сұрап, қалайсыз, амансыз ба деп өзімнің бір ыстық лебіздерін білдіріп жатады енді. Саған орайын мен жақсы шығармын. Артқа көз жүгіртсек, осы ең алғашқы сабағыңыз есіңізде ме? Ең алғашқы сабағым есімде. Практикада болдым ғой. Мектебімде, 62-ші мектеп қазір лицей. Сонда ашық сабақ беріп жатырмын. Ашық сабақта енді балаларды бір кішкене біз немен химияда енді практикалық жұмыстармен, тәжірибелік жұмыстармен қызықтырамыз. Мен кішкене сондай демонстрациялық жұмыстарды көп ұйымдастырдым да балаларға. Шамалы балалар оған
қатты қызығушылық көрсеттік, мен пайда болды балаларда андай жарылыс, натрийдің сумен әрекеттесуі, жаңағы перманганаттың оттегін алуы, болмаса түстердің өзгеруі деген сияқты химия реакциялар бар ғой енді ерітіндіге қатысты. Сонда бір ашық сабақта енді натрийдің сумен әрекеттесуі, по моему сол сілтілік металдарға тақырып өткен шығармын, сол или оксидтерді алу ма, по моему сонда мен журнал, ол кезде қағаз журнал болады столдың үстінде, демонстрация столдан сәл менің отыратын столымда журнал ашып тұратын тұғын, өйткені сабақтың басында сәлемдесіп болғаннан кейін түгендейсіз ғой, кім бар кім жоқ деп, сол кезде отметка жасайсыз. И содан кейін түсіндіру барысында тәжірибелік жұмысқа келген кезде оқушылар келіп жасады, қасына менің ассистентім болды да, сол кезде балаларға болмаса жаңағы қатысушы мұғалімдерге қызығырақ болсын деп натрийдің мөлшерден тыс артық салып жібердім, мен көбіректеу салдым. Ол көбіректеу салған кезде бірден зіріп береді ғой, яғни тас дұрыс шығарып қопарылып жарылады, сумен реакциясы өте бір белсенді шабытты болады ғой. Сол кезде ана ұшқындары бірден журналға түсіріп береді, ұшқындар сөйтіп журнал күйдіріп алғанын білемін. Сол кезде бір кішкене жаңағы оқу залшысынан сөз естіп, мен сөйледім, бірақ сабақ бәрі жақсы өтті, бірақ андай енді мемлекеттік құжат қой журнал дегеніміз, соған мұқият қарау керек. Журнал тесіліп қалды, енді кәдімгі шоқ түскен жері тесіліп қалады ғой, екі үш беті. Сонымен акт жазып осындай осындай себептер болған жағдайды түсіндіргенмін. Ол бірақ өзі қатысып отырды ғой сол сабақта. Мұны айтатын ғой, енді мера безопасности, яғни қауіпсіздік ережесін қолдануымыз керек, всегда біз тәжірибе жасайтын кезде балаларға соны түсіндіреміз да. Бірақ сол жерде сәл не істедім ғой, бір қызығырақ болсын сабақ, балаларға бір керемет болсын деген мақсатпен көбірек салғанмын, бірақ журнал деп алдым ғой артынан. Осындай. Оқушылармен көп жұмыс жасайсыз, осы мұғалім әдебі деген сөзге терең тоқталып өтсеңіз. Мұғалім әдебі, иә, мұғалім оқушы, мұғалімдердің арасында болмаса ата-аналар, болмаса ұжымда деген сияқты әдеп болу керек, этика немесе субординация дейміз ғой енді қазіргі тілмен айтқанда. Жалпы қалай деп айтайық енді, егер мұғалім өзі әдептіліктің этикасының бірінші нормаларын, бірінші қадамдарын жасап тұрса, оқушы оны қайталайды, оқушы оны көреді. Өйткені сіз мысалға мен әлі күнге шейін білетін оқушыларымды сіз деп сыпайы үшінші жақта түрде сөйлесіп, сыпайы сіз деп, мысалы ол мен бастаушылық болсын, бірақ сіз деп оған мен сондай құрметпен қараймын. Олар да сол нәрсені қабылдап кәдімгідей басқа жоғары бастарына болсын, сіз деген немен сөйлеп үйренеді. Мысалы әркімге шейін сондай өзінде бір қасиет қалыптасқан, оқушылармен сіз деп сөйлегеннің қарым қатынасын сақтағанның өзі бір үлкен бір қалай деп айтайын, этиканы көрсететін сияқты. Өйткені оқушыдан оқушы мұғалімнен көреді, ал мұғалім өзінің айналасындағы адамдармен сондай бір ілтипатты көрсетіп, әдепті сақтап, оған құрметпен ізеттілік көрсетіп отырса, ол барлық айналасына дариды деп ойлаймын. Енді оның ауқымы да кең, бірақ былай келгенде ол тәрбие ғой. Өйткені біз тәрбиені бір нәрсемен өлшей алмаймыз, өлшемсіз шамада. Қазақта сөз бар ғой енді, тәрбиеленбейтін бала жоқ, тәрбиелей алмайтын тәрбиеші бар дейді да. Қараңызшы, сол сөздің астары керемет. Ол әрбір тәрбиені бір мынандай көрсетпейміз, ол әрбір істеген әрекетімізбен немесе амалымызбен ғана дәлелдей аламыз біз, сол арқылы біз бере аламыз деп ойлаймын. Бұл қарапайым, сізбен бізді құрметпен қарым қатынас сізге сыйласақ, соның өзі бір үлкен этика немесе үлкен тәрбие болып көрінетін шығар. Тәрбие деп айтып кеттіңіз, осы оқушыға біліммен қатар тәрбиені де беруіміз керек. Тәрбие мәселесі туралы не айта аласыз? Не мәселесі? Тәрбие туралы тағы тоқталып айтып кетсеңіз нақтырақ. Нақтырақ, ол бірінші сөзі есімізге түседі ғой, тәрбиешінің белгі, яғни ол сөзді кейінірек мен
мұғалім болып балармен етене араласып жұмыс жасағаннан кейін барып түсіндім да, жалпы біз ғылыммен балаларға бір теориялық болмаса математиканы болмаса физиканы болмаса бір тілді бір жақсы меңгертеміз балаға ше, бір қарап отырсақ. Енді бала одаренный бала болатын болса, қабілеті жақсы бала, ол алып кетіп ғылымды бір жалғастыруы мүмкін. Ке? Бірақ ол ғылымның шегі, егер де бала біліммен қатар тәрбие бірге жүріп отырса, ойлаймын ғылымның ең нүктесі ол бір зұлымдыққа әкелуі мүмкін да, баланың ойын көзқарасын болмаса қоғамы өзгертіп жіберу мүмкін. Сол себепті ол біліммен қатар міндетті түрде тәрбие беріп отыру керек. Ол тәрбие үлкен сыйлау, жауапкершілікпен қарау, отанға деген, анасына, өзінің жоғары жолдастарына, ұстазына деген бір құрмет көрсету, сыйлау, әкешісіне көмектесу, үй шаруашылығымен айналысу, соның бәрі ондай іс әрекеттер болмаса, ол тек қана білімнің өзін қуа беріп ешқандай баланың жоғарғы несіне мектеп оқуға дейін апара алмайтын шығар деп ойлаймын. Бола алмайды деп ойлаймын. Ал тәрбие мен білім егер қатар егіз берілсе, онда одан бір жақсы тарихта қалатын үлгі тұтатын адам шығар деп ойлаймын. Сіз отбасылы жансыз ба? Жалпы өзіңіздің балаларыңыз мұғалім боламын десе қарсы емессіз бе? Алдыңызға келген оқушы, яғни қандай кім боламын десе мұғалімдік жолды ұсынар ма едіңіз? Мен дауысым естіліп тұр ма ағай? Қазіргі таңда үш балам бар. Отбасылымын, үш балам бар, екі қыз, бір ұл, олар әлі кішкентай, мынау қазір ата әжесінің қарамағында менен жұмыс бабымен күнде мектепте боламын, өйткені ұбт дайындаймыз, қосымша мектептегі қоғамдық жұмыстар бар, енді жас болғаннан кейін барлығына белсенді түрде араласу керек болады. Өзім бір жағынан кафедра меңгерушісінің осы неде секцияда химия биология география бірлестік қой бізде кафедрада оқимын, оның бірлестік жетекшісінің, сосын іште жұмыстар көбірек болады енді. Былай енді мұғалімдікті таңдап жатырған студенттерім бар. 2012-де мен мұғалім болып кірген кезде бір оқушы химияны жақсы қабылдап, өзіне жақын тұтып, қазіргі таңда осы биыл бітіреді. 2000 осы жылы диплом алады. Қарағандыда мұғалім мамандығын оқып жатыр. Мұғалім болып келемін дейді. Одан кейін тағы да бір 2013 мектепте біз ана енді тест орталығы бар, қамбашының орталығы, соны ұбт-да дейміз ғой балаларды. Сол кезде бір бала, екі қыз өткенде мені госпрактикадан келіпті, осы мектептің ағай сіздің практикаңызды өтейік осы мектептен деп арнайы сұраныспен келіп менен практикадан өтті. Екі қыз сол қызға сабақ берген, олар сол химияны таңдап екеуі де мұғалімдік мамандық таңдап отыр екен. Ағай сіздің жолыңызды қуғымыз келеді, сіздің қасыңызға жұмысқа тұрсақ тіпті жақсы болар еді деп енді бір өзінің шынайы лебізін білдіріп жатыр да. Мен иә, мұғалімдік болған қазір жақсы ғой, өйткені химия сұраныста, дефицит мамандықтар оған оның курсын бірі таңдайды да. Енді ол жаңағыдай, егер жақсы мұғалім төменнен бастап фундаментін құйып баланың қабілеті қызығушылығы жақсы болып қалса, оған бір жақсы бір толқыныс болады да балаға. Сондай немен балалар болды, химияны таңдап бірақ басқа салаларына кеткен оқушылар да болды. Былтырғы не бойынша 37 бала алған оқушыларым болды, қазір медицина саласында оқып жатыр. Енді өзім балаларым мұғалім болам десе, баланың еркіне саламыз ғой. Бала өз жүрек қалауымен қалап тұрса, жолын шектемейміз, ата ақ жол тілейміз. Ал кейінірек енді қазіргі кезде мына ғылымның, білімнің даму жүйесінің бір іште жүргеннен кейін оның ішкі кухнясын білеміз да сәл. Содан кейін кейде ойлайсың, балам бір басқа мамандықты таңдаса екен деп. Өйткені қазір мұғалімдікте енді
бар жағдай жасалып жатыр ғой, бірақ кедей тұрғанмен кей тұстары бір кемшіліктері бар да, ол қағазбастылық болсын, болмаса болмайтын бір жұмыстар, болмаса болмайтын бір қатынастар болсын, дәл сондай сияқты бір кішкене көңіл көншімейтін жағдайлар болады енді. Ну қызық, интересіне ол жерде балалармен жұмыс жасау, балаларға бірдеңе үйрету, ол мына дінде де айтады ғой, жалпы сабақ беру, оқу үйрету ол үлкен сауап іс деп. Сондықтан жұрттың, халықтың баласын оқытып жатқаннан кейін сауаптан қорға алмайық деген давай келесі. Жалпы мен болашақ мұғаліммін осы химия мамандығының. Сіз үшін оқушыға қандай әдіс тәсілдерді қолданған дұрыс деп ойлайсыз, ең жақсы деген? Оқушы ма, мұғалім ба? Оқушыға, оқушыға. Оқушыға иә. Yeah. Енді бұл практика барысында келетін нәрсе ғой. Оқушы қалай қабылдайды, оқушылардың жас ерекшеліктері болады, олардың қабілеттері болады. Мысалға сыныпта 27-30 оқушы болатын болса, олардың барлығы бірдей түсінік бірдей қабылдамайды, сондықтан оларға әртүрлі әдіс тәсілдер қолданасың, әртүрлі қадам жасайсың, түсіндіресің. Түсіндіргеннен кейін ол түсіндірме жұмыстарын тексеру барысында қазір әдіс тәсілдер көп. Бір ғана қарапайым мысал, сұрақ жауап әдісі, болмаса қазіргі кезде ашық сұрақ, жабық сұрақ дейді ғой енді. Мысалы қарапайым тұрғыда ашық сұрақпен баланың ойын қорытуға, сөйлеу шеберлігін, химиялық тілмен қолданып олардың формулаларын, мән мағынасын түсіну үшін біз көбінесе ашық сұрақтар береміз. Жабық сұрақтар енді қорқ қиясына, яғни иә немесе жоқ, болмаса бір ғана жауаптыларды ғана қажет ететін сұрақтар да, енді тапсырмалар. Сол себептен де ол әдістер неше түрлі көп. Қазір енді технологиялар, техникалар дамып жатыр ғой. Сол әдістердің барлығын қазір техникамен көрсетсек, мысалға қарапайым ментиметр деген бар, Quizlet, сосын Kahoot деген программалар бар, жақсы иә. Енді түрлері көп, енді оны қазір есіме түспеді. Біз сабақ барысында әртүрлі нелерді қолданамыз. Қазір дистанционды оқытудың кезінде біз телеграмма деген бар, иә, қарапайым телеграмманың ішінде біраз мүмкіндіктер, сұрақтарды тест форматында құрастыруға болады, болмаса Google форум деген бар, оқушылардың өзі ойын тыңдауға, бала өзі кәдімгідей жазап, кәдімгі печать етіп жазып, біреуге хат жазғандай, сондай сияқты бір қолданылатын әдіс тәсілдерді техникамен, технологиямен байланыстыру керек. Енді дистанционды оқыту кезінде, офлайн кезде енді ол баланың алдында, баласыздың алдыңызда болғаннан кейін неше түрлі әдістерді өзіңіздің шеберлігіңізге байланысты қолдана бересіз. Неғұрлым балаға түсіндіріп осы қызық әдіс тәсілдерді қолдансаңыз, сабағыңыз да жақсы өтеді және өзіңізді көңіліңіз жақсы болып қаласыз, душаңыз да рахаттанады. Сізге осы жаңартылған білім бағдарламасы бар қазіргі таңда, сонымен өтіп жатыр, сабақ беріп жатыр. Біз оқыған кезде дәстүрлі формат болып, осы екі форматтың қайсысын қолдар едіңіз? Сіз үшін білім қайсысымен сапалы деп ойлайсыз? Білім ба? Білім сол баяғы дәстүрлі немен жүргізген, өзім іш басым солай ойлаймын. Өйткені мен сол заманда сол уақытта білім алдым да, ол кезде енді біз кәдімгідей бағаны алу үшінде тырғанатынбыз, еңбектенеміз да, оқимыз, есеп шығарамыз, тапсырманы орындаймыз. Қазірде де бар ғой, бірақ қазір оның өлшемі біздің деңгей, біздің кезіміздегідей өлшем емес та. Сол себепті қазір енді оқушылардың мына химия пәніне, өз пәнді химия пәніне деген қызығушылықтары сәл төмендеп кетті. Өйткені біз оқушыларды жаңағы формативті бағалаймыз күнделікті несіне. Енді ол да бір жақсы әдіс шығар, бірақ біз мен әлі толыққанды бір абсолюттік шамаға кіргендігім онымен дәстүрлі форматты да қолданып отырмыз. Дәстүрлі формат арқылы да жаңартылған білім бағдарламасын енгізіп отырмыз ғой енді. Бірақ егер мен соның дәстүрлі форматтың толық
формуласын қолдансам, онда мен басқаша айтар едім. Мүмкін мен толық формуласын қолданбай жатқан шығармын. Сол себепті мен мынау жаман, мынау жақсы демеймін, бірақ ең басты менің сабағымды, күнделікті 40 минут сабағымда бала бір формула болмаса бір ұғымды түсініп кетсе де сол маған жеткілікті деп ойлаймын. Ал бағдарлама, жаңартылған білім бағдарламасында бұрын біз мектеп Рауан баспасында оқыған ішіндегі материалдар аз. Біз универде оқыған материалдарды қазір мына кітапқа енгізген. Барының ішінде біз универде оқыған материалдарды қазір біріктіріп жатырмыз, беріп жатырмыз. Сол жағынан ол жаңартылып отыр. Бағдарлама жағынан. Ал енді беру методикасы ол өзгере береді ғой. Жағдайға байланысты. Рахмет. Біз бір жарым жылдан беріміз қашықтықтан білім алып жатырмыз, яғни пандемияға байланысты. Осы қашықтықтан білім берген кезде білім сапалы болды ма? Әлде сізге алдыңызға келіп сабақ түсіндірген форматтың қайсысы ыңғайлы деп ойлайсыз? Не нәрсенің ақиқатын айту керек. Өйткені дистанционды қашықтан білім оқытуға болады, бірақ оған оқушы өзі жауапкершілік танытса, үйден ата ана қадағаласа, жақсы нәтиже болады. Өйткені менің өз басым қашықтан оқыту кезінде көбінесе Zoom платформасын қолданамын және жақсы әдіс программалар бар, кәдімгідей электронды тақта графический планшетпен мен бүткіл формулаларды, есептер шығару жолын, кітаптың ішін ашып, негізгі схемасын, мазмұнын түсіндіретін тұрамын. Балаға ше, енді зуммен кіреді, мысалы мен бала мен істеп отырған іс әрекетімді, жұмысымды барлығын телефоннан бақылай алады. Мен не формула жазсам, соны көре алады да. Тең ауызша айтқаннан гөрі, болмаса видеосын жібергеннен гөрі, мен өзім мына жақтан түсіндіремін. Кәдімгі сізбен қалай байланысып отырмын, сол сияқты кәдімгі демонстрационный тақтамды ашып, барлығын жазып түсіндіремін. Ал егер мұғалім, ұстаз берілген материалды, түсіндірілген тапсырмаларды оқушы ары қарай үй жұмысында болмаса қосымша жұмыста саралап дамытпаса, одан ешқандай нәтиже шықпайды. Оны үйден қадағалайтын ата ана болмаса, жаңағыдай оқушы өз жауапкершілігімен танытпаса, одан ешқандай білімнің деңгейі шықпайды деп ойлаймын. Одан нәтиже деңгейі дұрыс болмайды. Ал егер алдыңызда болатын, офлайн болатын болса, онда кішкене де болса сіз ілгерілеуді көре аласыз. Өйткені оқушымен сұрайсыз алдыңыздан, неден түсінбей бара жатса ашып талқылайсыз, көрсетесіз. Енді барлығы бірдей түсінбегенмен ішінен озат оқушылар бар, орта деңгейлі оқушылар бар, олардың барлығы қабылдайды ғой. Олар көріп отыр, зейінді шоғырландырсаң әр балаға жетеді деп ойлаймын. Осылай. Сізге қояр соңғы сұрағым, жалпы осы кіші буынға өзіңіздің айтар жылы лебізіңіз, тілегіңіз болса. Енді кіші буынға, енді қазіргі болашақ, бүгінгі студент ертеңгі маман дейді. Сіздерге енді қалай жақсы жұмыс жасаңыздар, универде жақсы оқу алу керек, жақсы фундамент теорияны қалыптастыру керек. Ал практикалық жүзінде жұмыс жасау барысында әріптестеріңізден тәжірибе алмасу барысында сіз үйренесіз. Толыққанды теориялық түрде мәлімет сіңіріп білсеңіз, оны ары қарай практикада ұштастырсаңыз, екеуі жақсы нәтиже береді деп ойлаймын. Сол себепті енді еш бермеу керек, көп ізденіс керек. Жалпы мысалы мұғалім боламын ба, мұғалім болғаннан кейін баламен жұмыс жақсы, оған химияны кішкентай да болмаса да түсіндіру әрекетін жасау. Енді сіздерде енді қазіргі кезде өз басымызда толық мүмкіндіктер көп қой, өйткені біз мысалы қараған кезде салыстырмалы түрде аналитика жасаған кезде алдыңғы буындардан қарағанда біз қазіргі мына компьютер
смартфон, технологиялар, интернет, ғаламтор барлығын біз жақсы меңгереміз. Мен өз басым жақсы қолдана аламын да, жақсы түсінемін, жақсы ұсыныстар айта аламын. Өйткені сол туралы біз қолдансақ және сол білімімізді сол технологиямен өте керемет не болады деп ойлаймын. Өйткені интернет желісіндегі ақпараттармен танысып ақпараттарды бір топтастыру, оның өзі де бір тәжірибе, оның өзі шеберлік. Сондықтан технологиямен ең бастысы танысыңыздар. Қазір барлығы қарапайым. Сізбенен біз осыда осы Арал қаласынан 650 километр қашықтықта байланыс жасап отырмыз ғой. Дауыс сізбенен жақсы қарым қатынас жасап отырмыз. Ол технологияның арқасы, техниканың арқасы. Сондықтан осы бір нәрсені химия ғылымымен, химиядағы теориямен байланыстырсақ, өмір дегенмен сол кезде бір жақсы нәтиже болады. Сондықтан еңбек етіңіздер, еңбектеріңіз әрқашан жемісті бола берсін дегім келіп. Сұхбатқа келгеніңізге көп көп рахмет. Сізге деніңізге саулық, отбасыңызға амандық, тек қана биіктерден көріне беріңіз. Жұмысыңызға табыс пен жетістік тілеймін. Рахмет ағай келгеніңізге. Рахмет сізге де. Дендеріңіз сау болсын, дипломдарыңызды аман есен алып, жақсы маман қызметкері болуларыңызды тілеймін. Апайларға, ағайларға менен дұғай-дұғай сәлеметіңіздер. Рахмет ағай. Сау болыңыз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет көп көп. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз.